Қайырлы күн, бүгінгі видеомызда 5-ші сынып информатика пәні бойынша компьютерлік және қауіпсіздік бөлімі бойынша жиынтық бағалау тапсырмаларын талдайтын боламыз. Тапсырмалар өте оңай. Бірінші тапсырмамызға тоқтайық. Тапсырмада көзді шаршатпаудан қандай мәтіндегі бос орындар толтыр дейді. Бірінші тапсырмаға қарайық. Мониторға дейінгі ара қашықтық сантиметрден кем болмау керек, және көп нүкте берілген. Осы көптік нүктенің орнына біз жазу керекпіз. Олай болса, біздің білетін ережемізге байланысты мониторға дейінгі ара қашықтық бізде 50 сантиметрден кем болмау керек. Олай болса, мына жерге 50 сантиметр деп жазып қоясыз. Так, бірінші жауап осылай. Компьютер алдындағы жұмыс минуттан аспауы керек дейді. Тағы да көп нүктенің орнында біз жазу керек біз уақытта, яғни қанша уақыттан артық жұмыс жасамау керек. Жалпы 20-25 минут артықтан жұмыс жасағаннан кейін адам демалып, жаттығулар жасап демалып отыру керек. Осыдан ұзаққа отыруға болмайды. Сондықтан компьютер алдындағы жұмыс 20-25 минуттан аспауы тиіс деп жазасыздар. Келесі үшінші тапсырма. Көз, мойын, арқа үшін арнайы белгіленген жаттығуларды жиі жасап отыру қажет. Мына жерде уақыты берілмеген сияқты не жасау керек, яғни ол жаттығу. Сондықтан жаттығу деп жазасыздар. Егер де ара қашықтығын жазу керек болатын болса, бұл жерде жалпы әр жаттығуды мысалға 20-25 минут арасында үзіп жасауға болады. Яғни берілген жаттығуларды жиі жасап отыру қажет деп жазасыздар. Осылай жасақта болады. Келесі тапсырмамыз экранның дәл қарау керек дейді. Яғни экран көзбен экран қандай ара қашықтықта болу керек, сол туралы жазу керек бұл жерде. Сондықтан жалпы экранның көзбен арасында дәл орналасу қажет, және 15-20 сантиметрден кем болмау қажет. Так. Экранға жалпы көз дәл қарау керек деп жазасыздар мына жерде. Мына 15-20 қашықтық деп жаздым. Жалпы негізі деңгейі дәл алдында қарау керек болу керек мына жерде. Экранның дәл алдында, яғни экранның көзбен экран бір деңгейде болу керек еді. Сәл кішкене тапсырмаларды ыңғайсыз жасаған сияқты, экранның дәл алдында көзбен экранның деңгейі бір болу керек. Сондықтан дәл алдына қарау керек деп айтсақ болады. Келесі тапсырмамызға тоқталайық. Екінші тапсырмада ақпараттық тасымалдаушылар аттауын жаз дейді. Үш тасымалдаушы берілген, және осылардың аттарын жазып шығуымыз қажет. Енді бұл сұрақ ешқандай қиындық туғызбайды. Біздің кітабымызда де бар. Өткен тақырыпқа сүйенетін болсақ, бірінші тұрағымыз бізде SD DVD дискілер деп аталады. Екінші тұрғанымыз бізде флеш жады деп жазасыздар. Және үшінші тұрған бұл сыртқы қатты диск. Кейде оны hard disk деп айтады, қатты диск, немесе HDD деп айтсақ болады. Так. Сыртқы қатты диск, немесе hard disk деп те айтамыз. Яғни есебіміздің тапсырманың жауаптары осылай болады. Міне осындай үш құрылғы берілген. Авторлық құқық түрлерін жазыңыз дейді үшінші тапсырмамызда. Бұл жерде авторлық құқықтарға тоқталатын болсақ, бізде бірнеше түрі берілген, екі түрге бөліп қойған екен суретте. Сондықтан соларды жазсақ болады. Авторлық құқығымыз бізде жеке құқық және мүліктік құқық бөлінеді. Жеке құқық және мүліктік құқық бол. Мүліктік құқық деп жазасыздар.
Яғни үшінші тапсырмамызда авторлық құқық түрлерін жаз деген жауабы келесі түрде болады. Есептерде кішкене нақтылық жоқ, сондықтан жалпылама жауаптар пайда болып жатыр. Бірақ осылай жазсаңыздар дұрыс болады. Так, келесі тапсырмамызға тоқтайық. Компьютерлік вирустардың пайда болу белгілерін жазыңыз дейді. Компьютерлік вирустардың пайда болу белгілері өте көп. Соның арнайы бірнеше түріне тоқтап көрейік. Олай болса, бірден бір нәрсе көп жарнама пайда болса, яғни браузерде жұмыс жасап отырғанда, бізде қайта-қайта экранда өзінен өзі жарнама пайда болуы мүмкін. Сол вирустың пайда болған бірден білдіретін нәрсеге жатады. Келесі нәрсе компьютердің баяу жұмыс жасауы. Жай жұмыс жасауында осыған жатқызсақ болады. Сонымен қатар интернет желісімен жұмыс жасау кезінде мәселелердің пайда болды, яғни проблема пайда болды, қосылмай болады деген сияқты. Осының барлығы вирустың барлығын білдіреді, интернет желісімен мәселелердің пайда болуы. Так, келесі. Кейбір кезде, мысалға бір қосымшаларды жүктеу кезінде, қосымшалардың жүктелмей қалатын кезі болады. Немесе, жүктелсе де өте баяу жай жұмыс жасайды. Бұл да компьютерде вирустың барлығын білдіреді. Сонымен қатар кей уақытта операциялық жүйеге жүктелмейді. Бұл да вирустың бар екенін білдіреді. Антивирус өзінен өзі жоғалып кетуі мүмкін. Антивирустың жоғалуы. Бұл да соған жатады. Және кейбір уақытта жазып қойған, сақтап қойған құралдарымыз, құжаттарымыз жоғалып кетеді. Яғни файлдардың жоғалып кетуі немесе жоғалып кетуі немесе ашылмауы. Бұл да бізде компьютерде вирустың пайда болу белгілерін білдіреді. Келесі соңғы сұрағымызға тоқталып, берілген антивирус түрлерін жазыңыз дейді. Яғни антивирустың түрлеріне тоқталатын болсақ, бірінші тұрған бізде Dr. Web-тің знагы. Яғни Dr. Web деген антивирустік. Так, ешкерістер. Dr. Web. Антивирустың белгішесі осы түрде болады. Келесі екінші тұрған Касперский. Және соңғы тұрған бізде Avast. Бұл жерде белген антивирус түрлерінің атауын жаз дейді, знактар белген. Сол бойынша тек атауларын жазып шықсаңыздар болады. Ешқандай қиындық тудырмайды. Бұлар біз өте көп қолданып және кездесіп жүрген антивирустардың бірі, сондықтан шатасып кетпейсіздер деп ойлаймын. Сіздерде тапсырмада басқа знактар болуы мүмкін, өйткені бізде антивирус бағдарламаның түрлері өте көп. Солардың кез келгенін қоюы мүмкін оқытушыларымыз. Сондықтан, егерде басқаша значоктар болса, қарап алып, содан кейін анықтап айтсаңыздар болады. Міне барлық берілген тапсырмалардың жауаптарын жаздым. Талдау өте түсінікті болды деп ойлаймын. Видео ұнаса, барлығы түсінікті болса, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Каналға міндетті түрде тіркеліңіздер. Басқа пәндерден БЖБ, ТЖБ-ларды өткізіп алмас үшін тіркеліп, қоңырау шалып басып қойсаңыздар болады.